сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн. Қадірменді ұстаздар, оқушылар. Бүгін сіздермен бірге онлайн курстағы оттек деген тақырыптағы сіздер жіберген шықпай қалған есептерді бүгін талдайтын боламыз. Массасы 4,19 грамм калий хлоратынан 1,12 литр оттек қалпында алынды дейді. Тұз құрамындағы қоспаның масса үлесі. Енді есеп. На 4,19 грамм дегеніміз бұл калий хлораты, яғни калий хлораты плюс қоспа бар. Яғни 4,19 ішінде қанша грамм калий хлор ойшы, яғни бір түрлі тұз бар, яғни және қанша грамм қоспа бар екеміз есепте болуымыз керек. Бізде эксентрисінде қанша 1,12 литр оттек алынды дейді. Сонда біз оттек арқылы есе жүргіземіз. Басымы? Яғни калий хлоратын квадрататын болсақ, калий хлор плюс 12 аламыз. 3, 2, 2 бар. Калий хлоратын массасын табамыз керек. Оттектің көлемі бөлінді, 112 литр оттек бөлінді. 3 көбейтеміз 22,4 литр. Қайдан мына 3,22,4-ті қайдан алдық десеңіз, мына үстінде V бар. Астында VM алуымыз керек бізде. Зат мөлшерін өткен кезде осы формуланы біз өткенбіз. Енді мына массасын табу керек. Масса бөлінген молекулярлық масса еді ғой бізде. Сонда мынаның калий хлор ойыштың салыстырмалы молекулярлық массасы табу. Яғни немесе молекулярлық массасы табамыз. 122,15 грамм моль ғой деп. Көбейтеміз 2-ге. Сол кезде 245 болады. X тең 1,112-ні көбейтеміз 245-ге. Яғни пропорцияны былай құрамыз. Бөлеміз 67,12. 67,12 қайдан шықты десеңіз, мына 3-ті 22-ге көбейткен кезде болады 67,12 литр болады. Сол кезде бізде қанша 1,112-ні көбейтеміз 245-ге бөлеміз 67,12. Сол кезде 4,18 грамм не шықты бізде? Калий хлор O3. Сонда біз қоспаның массасын табу үшін бізде мынаның массасы бізде қанша? 4,08 шықты. Мынаны күн табу үшін біз, мына қоспаны күн табу үшін. 4,19-дан мынаны алып тастасақ, яғни масса қоспаны табу үшін, масса қоспаны табу үшін біз 4,19-ын, яғни жалпы массасын аламыз 4,08-ді. Калий хлоратының массасын. Сол кезде 0,82 грамм шығады. Енді масса үлесі табу үшін бізге омега тең масса қоспа бөлінген масса жалпы масса, иә, калий хлор O3-тің плюс қоспаның массасы көбейту 100%. Сонда бізде 0,82-ні бөлеміз 4,19-ға көбейтеміз 100%. Сонда бізден шығады 16,7% қоспа екен. Жақсы ма? Келесі глюкоза белген салты H12 ол құрамындағы элементтердің массалық қатынастары дейді. Енді құрам тұрақтылық заңы деген заң өткенбіз. Сол құрам тұрақтылық заңына байланысты есеп болды. Енді С6 H12 O6. Енді бұны қалай табуға болады? Көміртектің салыстырмалы атомдық массасы 12. 12 көбейтеміз 6-ға. Қатынас. 1 көбейтеміз 12. Қатынас. 16 көбейтеміз 6. Қатынас. Мына екеуін көбейтсеңіз сізде 72 болады. 1-ді 12 көбейтсеңіз 12 болады. 16-ны 6-ға көбейтсеңіз 96 болады. Енді бұларды қысқартамыз енді. 2-ге қысқартып көріңіз, 36, 6 қанша? 48 болады. Енді мына 36, 48, 6 қаншаға бірден қысқартып, 2-ге қысқартсаңыз болады. 2-ге қысқартсаңыз 18, егер түсінбей жатсаңыз. 3, 24 болады. Енді мынаның бәрін 3-ге қысқартып тастасақ болады. 6, 1, сонда 8 қатынас болады. Сонда 6,1,8 қатынас болады екен жерде. Зат құрамының тұрақтылық заңы деген бар. Сол заң арқылы бұл шешілуге болады. Келесі, адам күніне 720 литр оттек жұтады. Күнде мысалы мен немесе сіз 720 литр оттек жұмсайды екенсіз. 720 литр бір адам оттек жұмсайды екен. Енді ауадағы қажет ауаның көлемі. Көлемдік үлесі оттектің ауада 20% екен. Енді 720 литр деген ол 20%. Біз 100 литр 100%-дағы ауаның көлемін табуымыз керек. Сонда 720-ны көбейтесіз 100-ге,
бөлесіз 20-ға. Мына мен егер қысқартатын болсаңыз 5-тен 1, сол кезде 0,036 3600 литр болады. Бір күнде сіз мен бізге Аллах тағала 3600 литр не ауа береді екен. Тегін тұрған жер ғой, былайша айтқанда. Сондықтан денсаулықтың қадірін біл дейді ғой. Сондықтан денсаулығыңыз бар кезде денсаулығыңызды дұрыстап қараңыз деген сияқты. Ішімдік, жаңағы темекі деген нәрселерден аулақ болыңыз дейді. Әйтпесе біз мына 720 литр оттекті біз жасанды тыныс алу, яғни жасанды жаңағы қолдан жинаған оттекпен демалатын күйге жетіп қалуымыз мүмкін. Келесі 0,2 моль фосфор 5 оксидін алу үшін қажет оттектің қалыпты жағдайын көреміз. Егер мына фосфорды қалай алуды білмесең, фосфор 5 оксиді деген P2O5. Бұны алу білмесеңіз, сіз мына реакцияны міндетті түрде 33 рет жазып шығыңыз. Яғни P2O5. Яғни фосфорды оттекте жағатын болсаңыз, яғни P2O5 алуыңызға болады. Мынаған 4, мынаған 5 қоямыз. 0,2 моль фосфор 5 оксиді, яғни фосфор 5 оксидінің үстіне 0,2 моль қоямыз. Моль десе алдына коэффициентін аламыз, бұл алдына коэффициенті моль болды, 2 моль. Оттектің көлемі x литр, 5 көбейті 22,4. Яғни көлем берілген, астына VM аламыз ғой біз. Жақсы ма? Сонда x тең болады. Мына 2 көбейтсеңіз 112, 112, 112 көбейтеміз 0,2, бөлеміз қаншаға? 2-ге. Сонда бізде 11,2 литр шығады. А деген жауап бізде дұрыс екен. Келесі 0,3 моль темір 3 оксиден алу үшін қажет темірдің массасы. Темір 3 оксид десе бұнда кітапта тұр. Феррум 2O3. Жаттап алыңыз, жақсы ма? Сонда темірге қосамыз 12-ні. Бірден аламыз феррум 2O3-ті. 2, 3, 4 қоямыз. 0,3 моль темір оксиді дейді. 0,3 моль екен мына. Енді моль десе алдына коэффициент болады. Бірді болса бір коэффициент аласыз, 2 моль болады. Темірдің массасы x грамм. Мына бізде 4 көбейті 56. X тең 56 деген темірдің салыстырмалы атомдық массасы. 0,3-ті көбейтеміз 112, 224 па? 56, 56, 112, 224. 224. Мына екеуін көбейтсеңіз 224 болады. Бөлеміз 224 па? 56-ны көбейтеміз 4-ке. 224. Бөлеміз 2 моль. Сонда көбейту 0,3-ке бөлеміз 2-ге. 33-те 6 грамм шығады. С деген жауап дұрыс екен. Бұл да мына реакцияны 33 рет жазып шығыңыз. Жақсы ма? Сізге түсінікті болып қалады сол кезде, Алла қаласа. 0,1 моль алюминиймен әрекеттесетін оттектің қалыпты көлемі дейді. Енді алюминий осы оттек, сол кезде бізде шығады алюминий 2O3. Теңестіреміз 2, 3, 4 қоямыз. Алюминий 0,1 моль алюминиймен әрекеттесетін оттектің көлемі. Оттектің көлемін табуымыз керек екен. Алюминий бар екен 0,1 моль. Бізде 4 көбейтеміз 27. 27 деген алюминийдің салыстырмалы атомдық массасы. 3 көбейтеміз 22,4. Бұл 67,2 шығады. X тең болады. 0,1 көбейтеміз былай пропорция қыламыз. Жақсы ма? 67,2. Сонда 27-ні көбейтеміз 108 ба? 4 көбейтсек 108 болады. 108. Я 108 деген мына екеуін көбейткенімізде 108 шықты бізде. Сонда 0,1 көбейтеміз 22. 0,1 көбейтеміз 67,2. Бөлеміз 108-ге. Оттектің әрекеттесетін оттектің көлемі дейді. 0,1. Мына моль екен, кешіресіздер. Моль деп тұрса, значит, мына жерде моль аламыз. Яғни 1 моль деп, 4 моль деп аламыз. 4 моль. Мына жерге бізге 4 моль екен. Жақсы ма? Сонда 67,2 көбейтеміз 0,1-ге. Бөлеміз қаншаға? 4 моль. Сонда 1,68 грамм, литр оттек шығады екен. Е деген жауап дұрыс екен. Келесі 2,4 грамм көміртегі 4 оксидін алуға қажет оттектің қалыптасу көлемі дейді. Енді көміртек 4 оксид деген CO2. Жаттап алыңыздар бұнда, жақсы ма? С көміртек қосамыз O2, CO2. Көміртек 4 оксидінің массасы 2,4 килограмм. Бізде мына 44 болады. Оттектің массасы x грамм,
32. Екісі тең. 2,4-ті көбейтеміз 32-ге, бөлеміз 44-ге. 2,4-ті 2-ні көбейтеміз 32-ге, бөлеміз 44-ге. Бұнда 1-де 75 шығады. 1-де 75, 74-ті, 74-ті 745 жуықтарымызды 1-де 75 грамм деп, килограмм деп оламыз. Жақсы ма? Бізде В деген жауап тұрсы көсінді. Келесі, белгісіз газдың ауа бойынша салыстырмалы тығыздығы 1,5-ге теңген. Осы газдың салыстырмалы молекулалық массасы. Енді салыстырмалы тығыздық деген Д деген әріппен белгілі. Бұл салыстырмалы тығыздық. Жақсы ма, жаттап алыңдар. Бұл салыстырмалы тығыздықтың таңбасында Д неге тең? Емер бірінші газ бөлінген емер екінші газ. Ауаның емері жаттап алыңдар. Ауаның емері ауан 29-ға тең. Жақсы ма? Бір рет жаттасаңыздар, өмір бақи ұмытып қойсыздар. Ал постоянно сіздер оны жаттамай оған қарамасаңыздар, қайта-қайта ұмытып қала беретін болсаңыздар. Мына формуланы да жаттап алыңдар. Бұл формула сіздерге қажет болады. Жақсы ма? Сутек деген тақырыпта қатты қажет болады. Яғни салыстырмалы тығыздықтың формуласы эмер бір бөлінген эмер екі газдар қаламыз. Енді бізде салыстырмалы тығыздығымыз дымыз бар екен. Дымыз қаншаға теңген? 1,5-ге теңген. Енді ауа бойынша тығыздығы эмер ауаның эмерін біз білеміз қанша 29-ға тең. Біз табуымыз керек, мынаны табуымыз сонда. Емерді бірді табу үшін Д-ді көбейтеміз емер ауаға. Сонда 1,5-ді көбейтеміз 29-ға, жуықтан кезде 43-ті 5 шығады, жуықтайтын болса ол 44-ке тең. Яғни 44-ке тең қандай газ дейтін болсаң, СО2 деген газ болды. Бірақ оны бермеген сіздер формула. Түсіндіңіздер ме, мына формуланы міндетті түрде жаттап алыңыздар. Адам ағзасы массасының 65% байланысқа оттектен тұрады. Яғни сіз бен біздің жаңағы, мысалы 100 кг болсаңыз, соның 65% оттектен тұрады деген. Егер адамның салмағы 60 кг болса, ағзадағы оттектің массасы деп. Енді мысалы 60 кг адам бар екен де, мысалы мен 60 кг шығайын деймін. Мен 100%мын ғой. Енді мен соның ішінде 65%ым оттек тұрады деген. Ол қанша килограммын дейді? Сол кезде 60-ты көбейтесіздер 65-ге, бөлесіздер 100%. Сол кезде 39 кг. Яғни 60 кг адамның 39 кг байланысқан оттектен тұрады екен деген сөз. Келесі. Оттектің 48 грамынан алынатын азонның заты мөлшері дейді. Оттектен бірден алатын болса, оттек аласыз бірден O3 деп жазсаңыз, сіз ешкім ұрыспайды. 48 грамм оттек бар екен. 3 көбейтеміз 32 x мол. Бізде 2 мол. Екісі тең. 48-ді көбейтеміз 2-ге, бөлеміз мына 2-ні 96 ғой, де. 96. Мына 2-ні көбейтсеңіз сізде 96. Сол кезде бізде 1 мол шығады. Енді 1 молға теңге. Десе, 43,14 грамм сынап 2 оксиді айырылғанда түзілетін оттектің зат мөлшері. Енді сынап оксиді деген сынап оксидін белгілі екен массасы, бұны айырамыз, қыздырып, өзі сынап, плюс 12 шығады. 2, 2. Енді мұна 43-те қанша? 43-те 4 грамм екен. Бізден сұрап тұр, оттектің зат мөлшері, x мол табуымыз керек. Енді біз не дейді? Бізге сынаптың массасы, сынаптың жалпы салыстырмалы атомдық массасы бізге 201 кетенге. 201-ге 201-ді 200 сынаптың 201 қосамыз 16 көбейтеміз 217 ол деген көбейтеміз 2-ге сол кезде 217-ні көбейтеміз 2-ге бұл да 443 болады 434 болады 1 мол екісі тең болады 43,14-ті көбейтеміз 1 молға бөлеміз 434. Мынаны мына қысқартсаңыз 1 1-ді 10-ға бөлсеңіз 0,1 мол. Сонда оттектің зат мөлшері 0,1 молға тең екен. Соңғы есеп екен. 3 мол магний жанатын болса, түзілетін магний оксидінің зат мөлшері 1-ді оксид тең деп жазылады. Магний жану десе, міндетті түрде не қылыңыздар? Оттек те жанады деген сөз. Сол кезде магний оксиді шығады. 2 2. 3 мол магний бар екен бізде. Магний 3 мол. Мол десе алдына коэффициенті бар. 2 коэффициент бізде тұр. Сондықтан 2 мол. Оттектің зат мөлшері дейді. X мол. Оттектің зат мөлшері. Магний жанатын болса, түзілген магний оксидін. Магний оксидін массасы. Магний оксидін
кешірсе x мол. Мына алдында 2 қоямыз. Сонда x тең болады 3 көбейтеміз 2 бөлеміз 2. 2 мен 2 қысқарады, сол кезде 3 мол шығады. 3 мол. Осымен біздің жалпы оттекке байланысты шықпайған есептерімізді тәмамдадық. Қандай да сұрақтарыңыз болса комментарияға жазыңыздар. Егер онлайн сабаққа қатысамын десеңіздер, комментарияға нөмірлеріңіз қалдырыңыздар. Біз сіздерге хабарласамыз. Ал онда сау болыңыздар.